Далалық әскердің жеті командирмен мыңнан астам содыр Сирия әскерінің құрамына қосылды. Бұл туралы Ресейдің сыртқы істер министрлігінің сайтында жарияланған. Сондай-ақ үкімет күштері Дейр-эз-Зор әуе базасы маңындағы стратегиялық маңызды нысандарды өз бақылауына алды. Қаланың оңтүстік шығысындағы мұнай алқабы мен газ өңдейтін зауытта қайтарылды. Еске сала кетейік, үкімет әскері Дейр-эз-Зор қаласындағы 3 жыл бойы содырлар бекінген қоршауды осы айдың басында бұзған еді. Қазір араб күрд жасағы мен ақыш бастаған коалиция лаңкестердің алғы шебі орналасқан Ракка қаласына шабуыл жасап жатыр. Әскерилер қаланың 45% содырлардан азат етіп өз қарауына алды. Қирап қалған қалада әлі күнге дейін 10 мыңдаған адам шоғырланған. Біріккен ұлттар ұйымы сарапшыларының айтуынша Ракка қаласындағы тұрғындардың халі мүшкіл.